Есте қалар ырғақпен. Ол сөзді босқа тастамайды, жеңістің де жараның да дәмін біледі. Ол жүйкесін ұсақ-түйекке жұмсамайды, оның көзінде сенімділік пен әдептілік бар. Ол 20-да барлық армандары мен жоспарлары. Ол мағына іздейді, шекара іздейді. Ол от, импульс, құмарлық. Ол шахматтың тығыққа тірелгендей сабырлы. Ол күледі, ол бір сәт үнсіз қалады. Ол уақытты бағалайды, ол ұшады. Ол бәрін түсінеді деп ойлайды. Ол тек ұзағырақ өмір сүрді бар болған. Бірақ олардың айырмашылықтары қабырға емес көпір. Ол жаңбырдың тамшысындай балғын. Ол оның әлем, оның тыныштығы, ол оның желі, оның серпісі. Біреу айтсын сен басқасың, бірақ олардың махаббат кез келген қауесеттен күшті. Ол оған білім, тәжірибе, кеңес береді. Ол оның есесіне оның жастық шағын қайтарады. Ол армандайды, ол жоспарлар жасайды. Оған ол барлық құпияларды білетін сияқты. Бірақ ол бірнеше жылдан астам өмір сүрді. Ал әрбір әжім оның жауабы. Ол оңай дейді ол. Бірақ ол жай ғана жымиып үндемейді. Оның сезімдері карусель сияқты. Ол ұшып кетпес үшін рульді ұстайды. Құрбылары үнемі қашып жүреді. Ал ол өмірді сақ-түйекте біледі. Ол оны сағаттап тыңдауға дайын. Басқалар өздерін сөзбен өлшейді. Ал біреу ол не үшін керек деп сұрасын. Оның жауабы тіпті қарапайым. Ол мені үйдегідей сезінеді. Онымен армандау және өсу қорқынышты емес. Онымен бірге мен қайда бару керектігін түсінем. Олардың тайық банктер арасында көпір сияқты. Ақыл мен жүрек сөздің тілін тапқан жерден. Ол оның ұшқыны, ол оның нұры. Ол бұл тақта яде жоқ та жоқ.